ат кіріп жене керек, жаңбыр жауды ғой. Қалай? Кіре аламыз ғой, ә? Қайтып келеді арал. Қолмен жасалынған. Я саған балық ұстайын дедің ба? Арал сие нау. Секундына 10 көбейтесіз. Нағыз колорит қой. Ағайын! Мына жер өте шумлы болып тұр. Аралдың, бұрынғы аралдың шетіндеміз. Осы жерде аралдың бұрынғы қалған құтқан сулары бар, кішкене ғана су келіп жатыр. Қазір құмды тартылып кеткен жерлерге кетіп бара жатырмыз. Бірақ осы жердің өзіндегі атмосферасы бұзық арал, тұздар шығып жатқаны мына жерде сезіліп тұр. Бұл аралдың өзінің мінекей осы табиғаты осындай. Қазір дым жақсы болып тұрса, иә, шамалы бірден осындай өзгеріске ұшырайды. Ал енді теңіз кеткеннен кейін сол жел қалды. Сол жел не істеп жатыр? Бұл жел түбіндегі қалған дұз бен шаңды көтеріп жатыр. Аралдың суы тартылғаннан кейін оның астынан дұз құрғақ болып жерге көтерілді. Ол даже мына дұзды судың шаңы. Ол көтерілген соншалықты Индия океанынан өтіп ту Индияның чайный плантациясы бар ғой. Соған деген ұшып бар. Аралдың мәселесін жаһандық экологиялық апат аумақ болған жайлы мен ойлаймын, бәрі де біледі. А екінші мәселе жаңа өзіңіз айтқандай, бұған қызығушылық ол не болып жатыр? Неге осы күндері, алдыңғы кездері қандай болды, қазіргі жағдай қалай, алдағы болашағы қалай болады, үміттері қалай екен деген, иә, санаулы адам және де көбінесе шетелдіктер. From Aral Sea and now is funding from Russia, not Turist екен, Испаниядан машинамен шыққан екен, бір жылдың ішінде Азия мемлекеттерін Испаниядан шығып аралап келе жатыр екен. Аралдың проблемасын көріп, бұл туралы көргіміз келеді өзіміздің көзімізбен деп айтқан екен. Where are you from? England. See, this is Aral Sea. It's not European country. Here is you know, many tourists from European Union. Mm-hmm. Amazing. I like it, you know. It's my first time in Aralsk. Okay. But it's very interesting. Okay. It's similar to Balıkçı. Кеше Қазақстан бас прокурорының өзі мәлімдеді, биылғы жаз айы ең ыстық жаз айларының біреуі болады, үлкен құрғақшылық болады деп айтты. Оны одан қаса кеше тағы да мағлұматтар шықты. Енді бізге, маған лично өзіме бұл деген вызов, жаңа себептерін жасап, технологияны пайдаланып, мүмкіншілікті көрсететін, енді лично өзіме челлендж болып тұр енді бұл. Аралға екінші рет келдім. Екі рет келдім, екеуінде жаңбыр жауып тұр. Қате технология жұмыс істеп жатқан жоқ бұл жерде қазір. Біздің мамандар бұрыннан айтады, қанша лехпахмельных ойбалар бір нәрсеге сөздерге жұмыс жасаймын деп ниеттен барған жерде обязательно бір как будто бір белгі беретін сияқты дейді да. Осындай белгімен бізді қарсы алып жатқан сияқты. Так, ертең табанына бару керек, көру керек. Главный локациялар, в общем. Арал теңізінің кетуі қолмен жасалынған. Оны бәріміз де біліп отырмыз. Қолмен жасалынған мәселе, я, кезінде сол көптеген шаруашылыққа пайдаланып, болар іс болды ғой енді. Ол да қолмен жасалынған. Жа, антропоген, адами қолмен жасалған айналамызда үлкен арал құм деген шөлді дала жатыр. 50 жыл болды мектеп бітіргенімізге. Біздің балалық шағымыздың бәрі осы Арал теңізінің жағасында өтті, иә. Бұл жерге келмейтін бұрынғы кезде біздер оқып жүрген кезде ту Ленинград ол кезде. Санкт-Петербург қазір Москвадан келетін еді. Машинамен келіп, иә, машинамен бүткіл Россиядан келіп теңіздің жағасына демалатын еді, иә. Біз соны көрдік, балдар, иә. Сондықтан бұл теңіз деген киелі біздің. Бұл теңіз кетіп қалады деп ойламаймыз, келеді қайтып орнына, иә. Қайтып келеді.
Мына неге шығады, дәу суға шығады ма едіңіздер теңізге? Теңізге өзім қара басым шықтым. Аха, толқыны қандай еді? Ол кезде биік қой толқындар. Биік па? Иә, 7-ші жасқа дейін балық аулаймын қара қайықпен. Әкеміздің есі. Ертеңі, онан кейін енді олай балдар неткеннен кейін қоямын. Иә, саған балық ұстайтын жер дедің ба? Иә, сол көрейік. Қазір немен күн көреді ауыл, соны айтыңыздаршы. Ә, балық шығар, балық күн көреді. Сіздер ұстайсыздар, келіп тұр, дайындайсыздар, кейін алып кете ма? Арал комитетіне жібереміз, Аралға. Аралға жібересіз? Аралға жібереміз, Арал өз арманға жібереді. Қанша тереңдігі қандай тұғын ол кезде? Ой, ол кезде де дәу мотор мынаумен айналып келеді аралдан. Былай қарама, аралмен айналып мына жерде құйыс деген жоқ өзек. Өзектен айналып мына жерге тұрады, концерт қояды, баржымен не қояды жаңағы. Продукт әкеледі, не анау мынау әкеледі, соны қосының үстінде болды ғой барлығы. Мына плот. Ол мынау көрлеп тұрған жер ғой мынаның бәрі. Қазір сонда мынандай кішкентай қайықтармен аулайсыз. Ой, ол кезде дәу қайық қой. Жоқ, қазір деймін, қазір. Қазір де теңізде мотор бар, қайық бар, өздерінің жеке-жеке. Солармен аулайды ғой. Балық ұстайтындар қанша табыс табады жалпы? Қазір. Қазір балық ұстамайды ғой. Өзі тек жеуге сондай ма? Кішкентай сатуға, сәудегерге сондай. Майда шүйде десеңші. Майда шүйде. Ондай. Күнкөріс десеңші. Күнкөріс қой. Қазір ауылда жұмыс жоқ. Қазір. Сол мына ауылдарды көріп жүрміз де, мысалға жам мектеп әкімшілік болмаса табыс табатын ешкімсіз жоқ болып тұр ғой. Жоқ, тек мектепте енді Құдайға шүкір енді әр жерде жұмыс істейді, Алтай істейміз мысалға, Кашагар болып істейміз. Біреулер тағы бірдеңе істейді, Құдайға шүкір біреу жасайды қалады, біреу неадады. Сөйтіп күн көріп жүрміз ғой, біреу мектепте істейді, біреу бензияда істейді, біреу әйтеуір бірдеңеде істейді, мақанадинкте істеп жатыр мысалға, мына батырғанда бір кейіп. Олар да алып жатыр адамдар, шардара әкеліп не холодильник саттым мысалға жолдағы көрдіңіздер. Оған да жұмысшылар кіріп әйтеуір бір жер, қалғандары кетеді әйтеуір бір жер, қалаға кетеді, далаға кетеді дегендей. Сонда мына совет кезең кезінде мына балықтар неге кеткен ғой? Арал комитетіне барады ғой. Арал комитеті ары қарай бүкіл сырға жайған дұрыс па? Қазаққа бір тамшы тиген шығар сол балықтың да. Қазір сол балық осы жерде болғанда әжептәуір бюджетке әсер ететін бе еді? Етті, қандай еді. Ол кезде ешкім ештеңе істемейді, нетпейді. Ол кезде оқуды қалай бітіресің? Үш ай саған мүмкіншілік береді. Оқуға түсесің ба? Түсесің, түспейсің ба? Әке жұмысқа тығып жібереді. Болды. Сені былай бос жүргізбейді сені. Мына жері нағыз колорит қой. Совет дәуірі кезінде балықшылардың балық аулайтын зданиесі болған, соны жекешелендіріп қазір адамдар осындай жерлерде өмір сүріп жатқан жағдайлары бар. Лайдан, саздан жасалып, одан кейін мына дуалдарына құмсылақпен сылаған мынандай ошақтары бар орталарында, мынандай сыпырғы қамыс шөптерді жағып жылытатын. Төбесіне қарасаңыздар, кәдімгі қамысты саз балшықпен араластырып, қабат-қабат қып жапқан. Білмеймін, атмосферасын мынаны білмеймін, камера жеткізе ала ма, жеткізе алмай ма, бірақ тарих қой мына жерде, тарих. Анау күйреген кемелер бар ғой, осы 20 жыл бұрын кадрлар бар еді ғой, сол жоқ болып кеткен дейді ғой, соны торап тастаған. Торағанда осы арада неше жыл жатты мына арада, екі кеме жатты мына. Екі кеме жатты? Үлкен ба? Үлкен. Біреуі жаңағы көмір таситын. Аха. Біреуі жүк таситын былайша. Біреуі жаңағы альбатрос дейміз, оның арада жатты ол альбатрос, қазір өзекте. Әр жерде тұрды, одан кейін сол аралы келіп алып кетті ғой деймін сол. Әр жерге алып кетті ғой солар. Мынау енді қазір дарияның суы бері қарай бұрған ғой, дамбы қойып қалған ана жерде. Мынау айна мына көлге құйып тұр ғой, мынау қазір енді көліміз мынау. Көлден не бар енді бұдан, не бағанағы күнкөріс көзіне бір нәрсе бар ма осы көлден? Енді бір жер ауыса аласың, бұған дейді қуырмаш балығын жейсің әйтеуір. Қуырмаш балығын жейсің иә? Болды, басқа ештеңе жоқ. Мынан тереңдігі қанша, ең терең жері қазір? Ең тереңдігі 2 метр. 2 метр ғана ма? 2-2 метр. Арда ма? Ары жағына сол 2-2 метр. Бес шет кәдімгі тізелеп кете бересің десеңші? Иә, кете бересің. Мына әбден топырақ басып қалған ғой. Бұрын деген мына араға міне плоттың орындары міне кеменің орындары келген міне мына ағашты көріп тұрсың ба? Мына міне осы ағашқа келіп тіреліп тұрады мына. Мынау деген биік болды мынау деген былай. Мынау биікте менің бойым жетпейді ау ол кезде. Мынаның асты плоттың асты мынада мотоцикл жүретін еді. Терең болған ғой бұл жердің бәрі. Иә, бұл жердің терең. Плот болғаннан кейін.
портқа су деген ұрып тұр. Мына тұрған корабльдер ана жерде пирсте тұр, пирс болды. Ол жерде еще Өзбекстан мен баржа қатынасы байланысы болды. Жүк тасымалы ол кезде мен есімде әкемнің інісі Темірғали деген Досманбет. Сол орыстардың бір Бурлакина Волга деген несі бар ғой, эпизодтар. Сол сияқты ірі кісілерді грузчик қылып алатын еді. Сол мақтаны көтеріп жатқан суреті бар үйде бір жерде. Қарақалпақстан, иә, продукты. Иә, солар қазір бізге елес болып қалды, елес көз алдымызда. Қазір су кетті, ана ұлтаны жатыр әне, ұлтаны жатыр. Ауа-райы таза болды. Енді Алла Тағаланың қолында ғой бәрі. Не болғанда да мен ойлаймын, қайтып келеді арал. Қалай? Қай жерден келбасында? Қай облыстан? Біз негіз Шымкенттенбіз. Сол ана теңіздің табанына көбірек су құю мәселе, біздің мәселе. Основной эпицентр сол. Қуаңшылықты болдырмау ғой мақсат. Маңғыстаудан бастап, қуаңшылықтан бөлек аралдың табанына көп су құю. Көп су құю. Неден енді бұл мына ауылға келдіңдер ғой. Не керек енді сіздерге? Не істеу керек? Біз көріп жүрміз қазір. Көріп жүрсіңдер. Қарап жүрміз, бізге локациялар да керек, қай жерге қоямыз деген сияқты. Қай жерге қоямыз, иә. Бізге ана үш бұрышты мынау Маңғыстау жаққа екеу қойсақ па деп жатырмыз, тартатын жағы. Мерсетіне үш ұстанып қоямыз. Болашақта бұл бірінші этап, болашақта жаңағы дрондарымызға аэропорт салып, бұл тегі технологиясын қосып, жаңағы көбірек осы жерге сығып алу ғой. Енді осы тұрғанда осы жаққа орнатайын тұрсыңдар ма енді осы жазға? Мына келе жатқан жазға дайындалып отырмыз ғой. Осы жазға? Осы жазға дайындалып отырмыз. Енді бір екі айдың шамасындағы жобасы. Иә, екі үш ай ұру керек қой. Құрғаннан кейін қай уақытта жауады енді? Бірден сразу жауады ғой, 5-6 күнде басталады ғой. Басталады. Жаз бойы ыстық емес, жаңбырлы болып тұрады ғой. Дегенде оң болсын, біздерге біздің неге көбінесе мал ғой енді қазір, малға шығып жатыр ғой, бұрын балық еді теңізде. Иә. Балықтың күйі тайып барады. Осын биыл жоқтың қасы ғой енді биыл. Малға айналып жатыр ғой көбісі. Малға негізінде жаңбыр жақсы, салқын жақсы ғой. Біз егін екпейміз, егінім шіріп кетеді дейтіндей. Иә. Мал ғой негізі, салқын жақсы. Қазір біздің бірінші мақсат анау тұз бен песчаный солевинасты тоқтату. Сексеуілдің өзі өсу екіталай болады. Өйткені сексеуіл 9 жасқа дейін тамырдан су ішу керек та. Ары қарай атма ауадан су ішеді. Мынау совет үкіметі аралдың тартылатын ертеректе түсінген екен. Ол жердің ғалымдарымен өткенде жолығып қайттым Ташкентте. 64-ші жылдардың өзінде бұл тегу технологиясы. Соны альтернатив көргенде оны жасамасақ болмайды. Арал түбінде тартылуы мүмкін деген ғылыми цифр ғой енді, көрініп тұрған нәрсе ғой. Сонымен олар көрген екен. Бұл тегуді ғана көргенде, бірақ бұлт шақыратын, бұлт тарта алатын технология болмағанда ол кезде. Қазір бұлт тарта алатын технология мен бұл тегу технологиясының екеуін тартасың да жаудырасың да дейді. Тартамыз, кондитировать етеміз. Тартамыз, сығып отырамыз ғой болды. Қазақша айтқанда сығу керек та, ана будың бәрін, мына будың бәрін кондитировать еткен кезде бір-біріне жапсырып тұрып сол жерге түсіру керек қой болды. Иә. Енді сенің жобаң болу үшін обязательно ылғал болу керек неде? Жоқ, біздің уникальность сол, біз тартыламыз ғой. Ешкім тартамайды ғой басқа. Анавасы, навасы көрініп тұр. Жергілікті халық осындай ойпаттарды оқпан деп атайды. Мүмкін су оқпандар арқылы кетті. Мынаның түбі көрінбейді. Айымызда мынау вообще қызық бір жер екен. Бір айтып берсеңші, мынау не мынау өзі? Балықшылар тек үй қылып жатады. Аха. Қыста, жазда салқын. Так, кіре аламыз ғой, иә? Пеш қойып қойыпты. Үстінен тек қазғанда үстіне. Мен свет қосып көрейінші мына жерде, жарықпен. Қазіргі заман теплары жылы болады деп. Мына аралдың жалғыз үміті қазіргі жағдайда аралға су беріп тұрған
өткен жылы қазған артизан мынау секундына 10 кубический метр су береді деген су көзі, жер асты су көзі. Енді 1 триллион кубический метр су болған уақытысында 1 триллион. Қазіргі жағдайда сіз есептеп көріңіз, 1 триллионға қарсы 300 миллион кубический метр су. Енді бұл түгемес енді әрине, бірақ қолдан келгенін қазіргі жағдайда барлығын жасап жатыр. Алғыра кетеміз енді. Мынау американдықтардың қаржыландырып жатқан USAID деген организациядан қаржыландырып жатқан жобасы ғой негізі. Негізі бірақ қарап тұрсаң, аралға жасалып жатқан сондай үлкен былайынан 150 километр, былайынан 150 километр сондай дүниеге былайынан 1,5 километр, былайынан қателеспесем 9 километр жерге экспериментально осындай база жасаған американдықтардың қаржыландыруымен. Енді шыны керек ішінде өздеріңде түсініп тұрған шығарсыңдар. Сондай масштабтағы нәрсеге бір кішкентай нәрсе. Бірақ бұл да әрекет, көреміз.